Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, құрметті селекторлық кеңеске қатысушылар. Жалпы энергия кәсіпорындарының күзгі қысқы кезеңге дайындау кестеге сәйкес өтуде. Сіздің тапсырмаңыз бойынша Бақытжан Әбдірұлы 2018-2019 жылдардағы жылыту кезеңін тұрақты өткізу үшін энергетика министрлігі мен инвестициялар және даму министрінің бірлескен бұйрығымен жылыту маусымына дайындалу, өткізу, электростанциялар мен коммуналдық тұрмыстық секторларды және халықты көмірмен қамтамасыз етуге мониторинг жасау бойынша штаб құрылды. Штаб құрамына министрліктің және әкімдіктердің жауапты қызметкерлері кірді. Өткен аптада облыстармен селекторлық кеңес өткізіліп, тиісті мәселелер қаралды. Төрт энергоблоктың жөндеу жұмыстары аяқталды. Бұл жылдық көлемнің 50% құрайды. Сонымен қатар 20 қазандық жөнделді. Бұл дегеніміз жылдық көлемнің 36% құрайды. Және 20 турбина қайта жөндеуден өтті. Яғни бұл көрсеткіш жылдық көлемнің 44% құрайды. Қазіргі таңда әр түрлі деңгейлі 4 энергоблоктың 31 қазанның және 25 турбинының жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 21 мың километр шақырым электр желілері жөнделген. Бұл жылдық жоспардың 75% және 497 қосалқы станциялары жөнделді. Бұл жылдық жоспардың 77% құрайды. Орталықтандырылған жылумен жабдықтау аймағындағы 568 қазандықтың 413-і жөнделген. Сонымен бірге бірқатар өңірлерде айтарлықтай мәселелер бар. Қарағанды облысы Арселор Миттал Теміртау акционерлік қоғамы 2-ші жылу электр орталығында қосымша жұмыс көлеміне байланысты номер 3 қазанның жөндеу жұмыстары 25 қыркүйекке дейін 2 айға, сондай ақ номер 4 турбинінің жөндеу жұмыстары 28 қыркүйекке дейін 1 айға ұзартылды. Жөндеу жұмыстарын көрсетілген мерзімде аяқтау қажет. Атырау облысы биылғы жылға жоспарланған 9-ші турбинінің жөндеу жұмыстары 2019 жылға ауыстырылды. Ақтөбе облысы. Ақтөбе жылу электр орталығы акционерлік қоғамы номер 6 турбинада қажетті қосалқы бөлшектерді кеш жеткізуіне байланысты 28 шілдеден бастап күрделі жөндеу жұмыстары әлі басталмаған. Қостанай облысы. Тендерлік рәсімдердің өткізу мерзімі созылып кеткендіктен ССГПУ акционерлік қоғамы Рудный жылу электр орталығында номер 2-ші қазанның күрделі жөндеу жұмысы 3 айға кеш басталды. Жоспар бойынша 9-ші қыркүйекте аяқталуы тиіс. Номер 6-ші қазанның жөндеу жұмыстары бастапқы жоспарланған кезеңнен 1 айға кешіктіріп басталды және ағымдағы жылғы 10-ші қазанда аяқталады деп күтілуде. Отынмен қамтамасыз ету. Электр станцияларда 2,8 миллион тонна көмір және 81 мың тонна мазут қоры әзірленді. Бұл ретте Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды облысы әкімдіктеріне көрсетілген электростанцияларын нормативтік көмір қорын сақтау бойынша жұмыстарды жылдамдату бойынша министрлікпен әкімдіктерге талаптар қойылды. Орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ету аймағындағы қазандықтарда 979 мың тонна көмір жинақталған, немесе жоспардың 66% және 32 мың тонна мазут жинақталған, бұл жоспардан 22% құрайды. Сонымен қатар Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында көмір жинауда артта қалуда. Бүгінгі таңда энергия өндіруші ұйымдардың Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының алдында берешегі 1,3 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл электростанциялар Қазтрансгаз аймақ алдындағы берешегі, МАЭК Казатомпром 479 миллион теңге, Жайық теплокоммунэнерго 271 миллион теңге, Қызылорда теплоэнергоцентр 254 миллион теңге, Алматы теплокоммунэнерго 100 миллионнан астам, Ақтөбеде бар, тағы Оралда бар, Тараз энергоцентрі бар. Осыған байланысты көрсетілген өңірлердің әкімдіктерінен
қолда бар берешекті өтеу бойынша қосымша шараларды қабылдауды бүгін сұраймын. Министрлікпен жылыту кезеңіне 312 мың тонна көлемінде әлеуметтік мазут жеткізу кестесі келісілді. Бұл кесте әкімдіктерге орындау үшін жолданатын болады. Қысқы максималды жүктеме 14-те 8 мың мегаватт көлемінде болады деп күтілуде. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 185 мегаваттқа жоғары. Оны жабу үшін блокты электростанцияларын жұмысы келесіде болады. Екібастұз, бірінші ГРЭС 5-6 блоктық режимде және қосымша энергоблоктарды үнемі дайындықта ұстау. Екібастұз ГРЭС 2 екі блоктың режимінде, Ақсу ГРЭС 6-7 блоктың режимінде, Жамбыл ГРЭС 2 блоктың режимінде, Қапшағай және Мойнақ су электростанцияларының жүктемелері 180 және 300 мегаваттқа дейін реттелуде. Құрметті Бақытжан Абдирұлы, жылыту маусымын тұрақты өткізу үшін Астана, Алматы, Шымкент қалалары облыс әкімдіктеріне Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының алдындағы берешекті өтеуді. Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдіктеріне көрсетілген энергия көздері бойынша көмірді нормативтік деңгейге дейін жинау бойынша шұғыл шараларды қабылдауды. Астана, Алматы, Шымкент қалалары облыс әкімдіктеріне энергетикалық кәсіпорындарындағы жөндеу жұмыстарын аяқталуын бақылауды тапсырмаңызды бүгін сұраймын. Назарларыңызға рахмет.